Аяз күшіне енбей-ақ қала жастары қыстың қызықтарын бастады. Бүгін Қобыланды Батыр атындағы орталық стадион жанында мұз айдыны ашылды. Бұл жердегі мұз қарашайының ортасынан бастап күтімде болған. Сапасы да жақсы. Бірнеше рет су қатырлып беті тегістелген. Мұз қалыңдығы 15 сантиметр. Жауапты мамандар майып боламын деп қорықпай коньки тебе беруге болады дейді. Ертеңнен бастап алаңда коньки тебу ақылы. Сағатына 400 теңге. Көңіл күйім күшті, серуендеп жүрмін. Өте жақсы нәзерін қатауы. Халықта балдарға айтан, тебе осяққа келуін қалайын. Жақсы нәзер. Көзіңіз көріп тұрғандай, көп адам. Көбісі қыздар да келеді, балдар келеді, сонысы жақсы. Ауарай салқын. Ауарай салқын емес. Егер бұдан сайын тебе берсен, денен шамалы шаттығып қызады. Сосын бұдан сайын ауарай салқын болмайды көріп. Иә, ұнай күшті. Жыл сайын келемін да. Нормально. Бұрын 500 болды ғой. Келдік сонда да. Өлген жоқпыз. Иә, жақсы, әдемі бүгінгі каток. Бүгінгі күн шамалы салқын болғанымен өте қызықты болып жатыр. Бүгінгі бесплатно не істеген үшін рахмет. Мен денемді шынықтыра аламын түтеуіп, және де еркін жеймін. Биыл қалалық әкімдік шаһардың барлық аудандарында 40-қа жуық сырғанау алаңдарын ашуды жоспарлаған. Бүгінгі таңда тұңғыш президент атындағы орталық саябақтағы сырғанақты дайындау жұмыстары аяқталып қалды. Саябақтағы мұз айдында сырғанау тегін, тек өзіңізбен бірге конькиіңізді әкелсеңіз жеткілікті. Айта кетелік, құйылған барлық мұз айдындары 16 желтоқсанға дейін жұмыстарын бастайды. Жұлдыз Мерханова, Сергей Калашников, Тәулік.